Павлодар облысында пандемияға қарсы күреске ірі кәсіпорындар атсалысып келеді. Павлодар мейірімді қала жобасы басталған қысқа мерзімде ауруханаларға 60 миллион теңгенің көмегі көрсетілді. Іргелі кәсіпорындардың бірі нөмір 3-ші қалалық ауруханаға оттегі бекетін әкеліп орнатқан. Ал дәрігерлер өз кезегінде коронавирус инфекциясы шалдыққан жағдайы ауыр науқастарды емдеудің 3 кезеңін ұсынып отыр. Тілшіміз Қарлығаш Қасиетова толықтырып айтады. Еңбек өтілі 30 жылдан асатын Василий Павлов талай адамның өмірін аман алып қалған. Реаниматологтың айтуынша, бұрын оттегі балоны әр кетсе 2-3 науқасқа қажет болатын. Жансақтау бөліміндегі ширек ғасырдан астам тәжірибемде мұндай жағдайды алғаш көруім, дейді ол. Коронавирус инфекциясымен өкпесі қабынған науқастар көп жағдайда дем жетпей қысылады. Больной с коронавирусной инфекцией длительное время нуждается в кислородной поддержке. Коронавирус инфекциясына душар болған адамдар тынысы тарылып, оттегі жетіспеушілігіне тап болады. Жағдайы жақсарғандар оттегі аппаратынан бас тартып, өздігінен дем алады. Бірақ әр адамның ағзасы әртүрлі. Сондықтан 10 күнге дейін сағатына 15 минуттан оттегі ингаляциясын жасаймыз. Ол үшін бізде 20 төсекте оттегі баллоны пайда болды. Бұл өте үлкен жетістік. Павлодарлық дәрігерлер коронавирус пен пневмонияны емдеудің 3 кезеңін ұсынып отыр. Бірінші шұғыл медициналық көмек, екінші реанимациялық шаралар. Келесі кезең жансақтау бөлімшесінің жанынан ашылатын оңалту орталығы. Мұнда беті бері қараған науқастар жағдайы түзелгенше реаниматологтардың бақылауында болады. Оларға мониторинг жүргізілетін оңалту орталығын оттегі құрылғыларымен жабдықтауға жергілікті кәсіпорындар атсалысты. Было принято решение по монтажу кислородной станции. Біздің кәсіпорын емдеу мекемесіне медициналық оттегі баллондарын орнату және монтаждауды ұйғарды. Станция табиғи желдеткіші бар металдан жасалған үйшік. Ол оттегі сыйымдылығын сақтау және пайдалану кезінде өте маңызды. Оттегі сауытын сақтау мен толтыруға арналған арнайы алаңға 30 баллон қоюға болады. Бұл жағдайда 15 қондырғы жұмыс істейді, тағы 15 камера резервте сақталады. Медициналық оттегіні палаталарға және реанимациялық бөлімшеге жеткізу үшін тат баспайтын құбыр желісі тартылған. Осының арқасында аурухананың бір қабаты толық жансақтау бөлімі болып құрылды. Ол 50 төсектік бөлімше, оттегі станциясы, бобров және өкпені жасанды желдету аппараттарын ауамен толтырады. Мы совместными усилиями оказали. Біз жерлікті атқарушы билік, кәсіпорындар, қаржы институттары, жетекші партиямен бірлесе отырып ақшаға шаққанда 60 миллион теңгенің көмегін көрсеттік. Провизорлық орталықтар өкпені жасанды желдету құрылғыларымен толықты. Дәрігерлік препараттар басқа да қажетті заттармен қамтамасыз етілді. Шілденің 11-нен бастап нөмір 3-ші қалалық аурухананың жансақтау бөлімі 115 науқастың өмір үшін күрескен. Реаниматолог Василий Павловтың айтуынша, соңғы күндері жағдай біршама жақсарды. Медициналық мекемеге волонтерлер, қарапайым тұрғындар, кәсіпкерлер мен қала басшылығы көмекке келді. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Аминицкий, Хабар 24, Павлодардан.